33-ке толып и бір өмірден алған бір сабақтарымның бірі, ең главный сабақ, ол бұл өмірде выебываться етуге болмайды екен. Выебываться етуге болмайды екен. Өмір наказать етеді екен оны сразу. Жоқ, өзіңнің жетістіктермен выебываться еткен более менее андай, біреудің кемшілігімен выебываться етесің ғой андай, мен мына мал сияқты болмай. Жоқ, сен емес, ойбай, айтасың ғой, ана мал сияқты мен істеймін. Ана біреудің қателігін жаңа сөз қылсаң, сол қателікті өзің істемей, бұл өмірден өтпейсің деген зат шын екен ғой. Ойбай, мен андай ше, әке шешесінен бөлек шығып кеткен жастарды жаман осуждать ететін едім ғой. Әйелін алып, үйінен кетіп қалып десе, мал под каблук ма. Алматыда келіншекпен еркегі тұрып, әйелі сөйлейтіндерге жызым кетемін, не бы деп. Келіншек феминистка сөйле. Куни жаман осуждать еттім деген. Е, жоқ, осуждать.